Синерджи Глобал Форум 2017-ге келгендердің саны 8000-нан асып жығылады. Алматы Арена мұз сарайына жиналғандардың қалың қарасы 2017 жылы өткен универсиададан бері тіркелмеген. Форум аясында сөз арқылы ой-қиялға қанат бітіретін нақ шешендер тыңдарманымен көрерменнің алдында кеңінен көсілді. Араларында жігерді жанып ынталандырудың қыр-сырын меңгерген оратор Ник Вуйчич, журналист, телетізгін, режиссер Леонид Парфенов, құрышбілек былғары қолғап түйістірудің майталманы Майк Тайсон, австралиялық жазушы Аллан Пиз, атағы жер жарып тұрған Ресейден келген бизнес-бапкер Радислав Гандапас және басқа да белгілі спикерлер бар. Қазақстандағы Синергия университетінің бас директоры Бауыржан Қасым Бергебаевтың айтуынша, ең бастысы осы форумның нәтижесінде әр қатысушы, әрбір тыңдарман қиялына қанат бітіріп, өркениет таңдаудағы жаңа көкжиектерге ұмтылғанын қалаймын. Тіпті осы форумға қатысқандардың барлығы өз өмірлеріне деген көзқарастарын жаңғыртып, жаңартатындарына сенімдімін. Міне, миллиондағандардың аңсарына айналған Ник Вуйчич сахна төріне көтерілді. Дарынды оратордың ғұмыр дерегі көпшілікке жақсы таныс, алайда өз көзіңмен көріп, құлағыңмен естігеннің жөні тым бөлек. Ник Вуйчич өмір есігін қолаяқсыз ашты. Қазіргі дәрежесіне көтерілуге ата-анасының шексіз махаббаты мен өмірге деген құштарлығы қанаттандырған. Ник өміріндегі небір қиындықтарды айта келіп, тіпті өз-өзіне қол жұмсай жазаған дағдарысты, тоқыраған сәттерімен бөлісті. Алайда барлығы артта қалған. Қазір ол үлгілі әке, тұтастай бір отбасының тұтқасын ұстаған егесі. Өз сөзінен кейін қалжырағанына қарамастан, журналистердің сауалдарына жауап беріп, жанкүйерлермен естелік суретке түсті. Барлығыңызға көп рахмет, баршаңызды риясыз көңілмен жақсы көремін, деді сөз соңында Ник Вуйчич. Ал ресейлік тележурналист, кезінде рейтингісі аспандап тұрған «Намедни» тележобасының авторы Леонид Парфенов көпшілікпен дидарласуды сұрақ-жауап қалыбында өрбітті. Қазіргі журналистика шығармашылық па, кәсіп пе? Мықты журналист болудың жолы қандай, деген сауалға Леонид Парфенов былай деп жауап берді. Егер адам журналистикада не істеу керектігін білмесе, бұл салаға келмеген дұрыс. Себебі журналистика өмір сүрудің салты, тіпті қалыбы десе де болады. Шынымды айтсам, жиналған көпшіліктің расында да көптігіне сене алар емеспін. Мен арқалы Пинк Флойд болмасам да, әр тыңдарманның жүрегіне жол табуға тырысамын, деді Леонид Парфенов. Әлемдік бокс тарихында аты әйгілі Тайсонда тыңдармандарымен жанды жүздесу өткізді. Қазақстандық былғары қолғап шеберлеріне сәттілік тіледі. Темір Тайсонның өмірінде спортқа деген ынтызар көңілмен қатар ішімдікке, нашақорлыққа деген әуестікте болған. Тіпті істі болып абақтыға қамалған жылдары да етектен кейін тартқан. Алайда Майк Тайсон ішкі жігер отын сөндіріп алмай, өмірінің жаңа тұғырына көтерілуге мұрша тапты. Ол сөз барысында «Ешқашан мұқалмаңдар, берілмеңдер» деген кеңесімен бөлісті. Ең әуелі өзіңе ғана сенген жөн, себебі өзіңе деген сенімде селкеу болса, түк те өнбейді. Сондай ақ қазіргі замандағы технологияның дамыған уақытында адамға сенім артпас бұрын сенімділігіне көз жеткізіп алған дұрыс, деді Майк Тайсон. Синерджи Глобал Форум 2 күнге жалғасты. Қазақстан, Қытай және Ресейден келгендер үшін айтары бар меймандар шеберлік сыныптар мен тренингтер ұйымдастырды.